Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен палау жасайтын боламыз. Видеоның соңына дейін қарап, жасап көрсеңіздер болады. Өте дәмді шығатын тағамдардың бірі. Бізге қажет болатын заттар 2 пияз және де 4-5 сәбіз қолдансаңыздар болады, және де ет. Сәбізімізді бірінші осылай домалақ етіп турап, сосын ұзыншалап кесіп алатын боламыз. Қатты майда, қатты ірі қылып жүрмеңіздер. Осылай орташа қылып турап аламыз. Және де мен сиыр етін қолдандым. Осылай қатты ұсақтамай орташа қылып бөліп алдым. Және де сіздерден сұрарым, қазақша каналдың дамуына атсалысып, пікірлеріңізді қалдырып, каналға тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Ол мен үшін өте маңызды. Енді қазанымызды отқа қойып, үстінен жарты ожау сұйық майымызды құйып, майымыз қызған соң осылай пиязымызды салып, пиязымыз сарғайғанша қуырып алатын боламыз. Палауымыздың қып-қызыл болып шығуы осы пиязымызға байланысты. Сол үшін осылай видеодағыдай қатты күйдірмей, сары қылып қуырып алып, үстінен етімізді салып, жақсылап араластырып, етіміздің суы шығып, суы тартылғанша қуырып алатын боламыз. Қатты отта 1-2 минут қуырып алатын боламыз. Міне осылай етіміз бен пиязымыз сап-сары болып қуырылып шықты, және де үстінен сәбізімізді салып 1-2 минут қатты отта қуырып алатын боламыз. Кішкене сәбізіміздің сары суы шығуы қажет, сол кезде палауымыз сап-сары әдемі болып шығады. Осылай араластырып, бетін жауып 1-2 минут қуырып алатын боламыз. Міне біздің сәбізіміз қуырылып шықты, және де үстінен палаудың приправасын және кішкене зіре және 1 шай қасық тұз салып, жақсылап араластырып, тағы 1-2 минут бетін жауып қуырып алатын боламыз. Сол кезде біздің сәбізіміздің суы сап-сары болып, әдемі болып шығады. Міне біздің сәбізіміз толықтай қуырылып шықты. Көріп тұрғандарыңыздай суы мол болып, және де суы сап-сары болып, енді кішкене араластырып, үстіне суымызды құятын боламыз. Суымыз еттің бетін жапқанша ғана құямыз. Қатты көп құйып жүрсеңіздер, палауларыңыз езіліп кетуі мүмкін. Сол үшін осылай видеодағыдай кішкене еттің беті көрініп тұратындай ғана құйып, қазанымыздың қаппағын жауып, орташа отта 1 сағат қуырып алатын боламыз. Және мен осы лазер күрішін қолданамын. Және де үстіне кішкене осындай қарапайым күріштен салып, екеуін жақсылап араластырсақ, майда күрішіміз білінбей кететін болады. Және де осылай таза суға жуып 14-15 минутқа қалдыратын боламыз. Міне осылай етіміз толықтай пісіп шықты, кішкене суымыз тартылып, енді үстінен күрішімізді салатын боламыз. 1 келкі қылып, астын осы кезде қатты қойыңыздар. Қатты отта күрішімізді 7-8 минут қайнатып алатын боламыз. Және де сіздерден сұрарым, осы каналға тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетулеріңізді сұраймын. Осы каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосыңыздар. Алдағы уақытта сіздермен өте дәмді бір жасағаннан шығатын тамақтармен бөлісетін боламын. Осылай бетін тегістеп, қатты отқа қойып, 7-8 минут қатты отта қайнатып алатын боламыз. Әркімнің газы әрқалай, сол үшін қасында қарап тұрып, осылай суы тартылғанша бақылап тұрсаңыздар болады. Каналымда басқа да тағамдардың және де тәттілердің рецептері бар. Қарап жасап көрсеңіздер болады. Кішкене суымыз тартылғаннан кейін, 2-3 минуттан кейін осылай бетін бір қайтарып басып шығатын боламыз. Сол кезде біздің күріштеріміз 1 келкі болып, барлық шеті пісіп шығатын болады. Міне біздің күрішіміз жартылай пісіп шықты.
суымыз қатты тартылып кетпеуі қажет. Осылай барлығын ортаға жинап шығатын боламыз. Бір тегіс қылып. Осылай жинап алған соң, шанышқының немесе қасықтың көмегімен осылай дөңгелек етіп тесіктер жасап шығатын боламыз. Ол біздің күрішіміздің аралары пісіп шығуына көмектеседі. Осылай 5-6 тесік қылсаңыздар болады. Осылай жасап болған соң, менің жолдасым полада піскен чеснокты жақсы көргендіктен бір бүтін чеснокты жуып тазалап осылай салып, бетін жауып, газымыздың ең төменгі отында жарты сағат немесе 45 минуттай бықтырып алатын боламыз. Егер де палауларыңыздың беті піспей қалып жатса, үстінен пергамент жауып пісірсеңіз де болады. Сол кезде бір келкі болып пісіп шығады. Біздің палауларымыз пісіп шықты. Енді бетіндегі чесногын алып және де еттерін күріштен бөліп алатын боламыз. Палауымыз бір-біріне жабыспай шашыраңқы болып піседі. Жасап көріңіздер сіздерде. Күріштеріміз сап-сары болып пісіп шықты. Оның себебі жаңағы сәбізіміздің сары суы және де пиязымызды кішкене қызартып қуырғанда осылай сары түс шығатын болады. Барлық шетін бір келкі қылып араластырып, осылай ыдысымызға салып ұзатсаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады. Және де мен үстінен кішкене зелень қостым. Ерекше дәм беретін болады. Сіздер де жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Қасына помидор салат немесе редиска салат жасап ұсынсаңыздар өте керемет болады. Мен қасына ачичек салатын жасадым. Сіздер де жасап көріңіздер. Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Назира.